Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Бестөбе кентіндегі нөмір 2-ші орта мектептің ғимаратында күрделі жөндеу жұмыстарымен қатар қоршауларды ауыстыру шаралары жүргізілуде. Жұмыстар барысымен танысу үшін қала әкімі Еркебұлан Баяхметов атаулы нысанда арнайы болды. Күрделі жөндеудің аясында еденді жарықтандыру жүйесін, терезелерді жаңарту, сондай-ақ шатыр және жылумен қамту құбырларын жартылай ауыстыру жұмыстары атқарылмақ. Бүгінгі күні ғимарат ішінде бөлшектеу шаруалары аяқталған. Қала басшысы мұндай жөндеу жұмыстарына жергілікті тұрғындарды да тартуға жеттігін атап өтті. По дорожной карте занятости деньги выделяются, знаете, да? Жол картасы бағдарламасының аясында күйініш тұрғындары арасынан 21 адам жұмыспен қамтылған. Атаулы бағдарламаның мақсаты жөндеу жұмыстарымен бірге жергілікті азаматтарға қызмет ұсыну болып табылады. Сол себепті жергілікті халықты да мұндай жұмыстарға жұмылдыру бағытын жалғастыруымызға жеттеп отыр қала басшысы. Атаулы білім ошағындағы жөндеу жұмыстарының тәмамдалуы тамыз айының ортасына белгіленген. Сапар жалғасында өңір басшысы Қазақалтын акционерлік қоғамы, Қазақалтын технологи жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және кенттің қоғамдастық өкілдерімен кездесті. Арнайы жиын барысында әлеуметтік сала, экология және жұмыспен қамту мәселелері бойынша туындаған сауалдар тұрғындармен кеңінен талқыланды. Қорытындылай келе, Еркебұлан Баяхметов мұндай кездесулердің маңыздылығы мен өзектілігіне, сондай-ақ оларды кенттерде үнемі өткізіп тұрудың қажеттілігін атап өтті. Бестөбе кентінің әкіміне концернің қызметі туралы халықты ақпараттандыру жұмысын оңтайландыруды және жергілікті деңгейде Қазақалтын акционерлік қоғаммен өзара әрекеттесу мәселелері бойынша жұмыс тобын құруды тапсырды. Жұмыс сапары соңында Ақсу, Бестөбе, Изобильное автожолының жөндеу жұмыстары да назарға алынды. Көкшетау жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік қызметін ұсынып отырған бұл жұмыстарға қазіргі таңда 60 адам мен 16 бірлік техника жұмылдырылған. Еркебұлан Баяхметов мердігерлік ұйым басшыларының назарын техникалық талаптарды қатаң сақтауға, жұмысты сапалы және уақытылы аяқтауға ниеттеді.